ал Түркісіп ауданда жеке сектордағы екі қабатты тұрғын отқа оранда. оқыс өткен жексенбіде таңғы сағат 11-лер шамасында болған виктор есімді үйесінің иесінің үш баласы бар абырой болғанда бәрі дін аман өрт сөндірушілер уақытылы келгенімен көпке дейін қызыл жалында ауыздықтай алмапты жылдар бойы жиған тергенінен қабыда айырылып қалған отбасы көпшіліктен көмек сұрайды толығырақ әріптесім олаға тарғын жалғастырады виктор чен бір күнде үй жайсыз қалғанына әлі сене алар емес өрт үйдің ас бөлмесінен басталған кейін қызыл жалын үдей түсіп екінші қабатта да шарпыған екі қабатты мансарты үйдің сау тамтығы қалмаған оқыс жағдай жексенбі күні болыпты арада 5 күн өткеніне қарамастан мұнда өрттен шыққан күлдің иісі қолқаны қабат. үй иесінің айтуынша қызыл жалын дәл осы жерде тұрған тоңазытқыштан шыққан болуы керек себебі сымдардың қысқа тұйықталуынан болды ма деп топшылап отыр үш баланың әкесі қалалық жедел шұғыл көмек көрсету ауруханасында физиотерапевт дәрігер болып жұмыс істейді елде карантин өршіп тұрған кезде қауіпті дертпен күресте алдыңғы шепте жүрген білікті маман бірнеше ай бойы қауіпті аймақта қызмет етіп науқастардың ауруына дауа таба білген абзал жан на данном этапе мы живем қазір туған бауырымның үйінде тұрып жатырмын өрттен келген шығынды өзім есептегенмін үйді қайта қалпына келтіру үшін шамамен 15 миллион теңге қажет болады үш баласы бар қарапайым дәрігер үшін бұл өте қомақты ақша болған жайттан түрксіп ауданының әкімдігі хабардар Саламамандардың мамандарыдың айтуынша қазір қажетті құжаттар қалалық әлеуметтік әл басқармасына жолданған болған жағдайдың себебін анықтау үшін сараптама жұмыстары басталған екен нәтижесі белгілі болғаннан кейін шығын көлемі есептелетінін айтты согласно действующему зардап шеккен тұрғыннан арыз келіп түсті қазір біздің тарапымыздан үйдегі қоқыстарды тазарту мақсатында арнайы көлік құралдарын бөлу қарастырылып жатыр сараптама нәтижесі белгілі болғаннан кейін қолданыстағы ережеге сәйкес 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшалай көмек берілетін болады жағдайды естіген аудан тұрғындары мен отбасының жақын туыстары және әріптестері барынша көмек қолын созуда азық түлік тұрмысқа қажетті да келіп жатыр айтып келмейтін апаттан зардап шеккен үй иесі көпшіліктен көмек сұрайды жаны жайсаң жандар болса экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуына болады ұлағат арғын жақсылық тілеп берген алматы телеарнасы бері жақында да